жалғастырамыз шымкент қаласының әкімі мұрат айтенов еңбекші ауданы аумағындағы базар қақпа тұрғын алабына арнайы барып сайрамсу өзені арқылы өтетін апатты жағдайдағы темір көпірді аралап көрді базар қақпа тұрғын алабындағы сайрамсу өзені үстінен өтетін аспалы темір көпір тоқсаныншы жылдары тұрғындардың өз есебінен салынған болатын көпірді қайта қайта су шайып екі мың жылы апатты жағдайда болуына байланысты қолданыстан алынып тасталды еңбекші ауданына қарасты нөмір он екінші қалалық аурухана мен қаратау ауданына қарасты орталық аурухана ортасын байланыстыратын көпірдің тұрғындар үшін маңызы зор сондықтан қайта қалыпқа келтіру жөнінде шешім қабылданған енді 5 метр ұзындығы 18 метр көпірді қайта құру жұмыстарын жүргізу үшін демеушілер де анықталып бүгінде жобалық сметалық құжаттары әзірленуде шаһар башысы аралау кезінде қаланың дамуына қосқан үлестері үшін демеушілерге алғысын білдірді сондай қалақма базар қақпа тұрғын алабындағы көпқабатты тұрғын үйлердің кәріз жүйесімен танысты дружба жамалов юсупов және шахайдаров көшелеріндегі жиырма қабатты жүз жеке тұрғын үйдің кәріз жүйесі құрылысын ткскстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген енді кәріз жүйесін мемлекет меншігіне өткізіп ішкі кәріз жүйелерін магистралды жүйеге қосуға қаржы қарастыру қажет қазіргі таңда шымкент қаласының энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасы тарапынан жаңа магистральдық кәріз жүйесін орнату үшін техникалық шарттар мен жсқ әзірлеуге қаржы бөлу үшін бюджеттік нақтылау отырысына ұсыныс енгізілген нұрсұлтан абдірашид лола Розметова жаңалықтар